Мы остаемся на своей позиции, что все законы в нашей стране, все, что делается в нашей стране, должно делаться только для блага народа. Все наши решения, все наши программы должны улучшать жизнь нашего населения. Начальник водоканала уверил, что мы переделываем линию, и то есть вам будет идти хороший напор и чистая вода. Прошло 10 дней, мы сидели вообще без капли воды в такую жару. Аманат барки бір халықпен кездесу келді ма? Хотя мына общественниктермен кездесу. Бізде сот жұмыс дұрыс жасамайды. Бізде полиция дұрыс жасамайды. Жолдың нашарлығы, қаншама авария болды жолда. Қанша рет автодорға салдым мен, суретіне дейін салдым. Автодордың бір басшысы жауап бермейді мынаған. Сізге парламенттің депутаты ретінде тек қана осыны жаңағы жол министріне жеткізуіңізді сұраймын. Интернет жоқ, связь нашар. Мына біреу Wi-Fi деген біреуді біреу әкелді шөден ба, Талдықорғаннан ба. Маған айтады, анау тал болса ол ұстамайды дейді. Оның бізге немесіне әкеледі ондай дүниені. Қазіргі судың жоғынан міне постельный принадлежность не жуа алмаймыз. Су жоқ. Қалай біз жаңа Қазақстанға жетеміз, құрметті ханым? Я многодетная. Мне пару ведер не хватает. Бізге әкім мырза айтқан, это временное решение деп. Но я смотрю, что уже 2 месяца мы сидим без воды. У нас нет воды. А то, что вы нам привозите, и то, что вы сейчас подаете нам, ее невозможно пить. Ойналаңын көрдіңіздер ғой. Қандай иттің балалары ұтқаны мен білмеймін ананы. Егер сол 26 миллион 500 мың ақшаны маған берсе, мен 13 миллионға салар едім сол дүниені. Осылай тұрғанымызға ұят екен нәрсе, сіздердің алдағыңызда осылай тұрып, проблемамызды айтып отырмыз, мына Қарашоқынды айтайын жарайды. Суымыз мына әрең зорға мына 4-ші жылға созылып келе жатыр. Жолымызда мына жарты жол басы бар, аяғы жоқ. Ауылды жерге қатты көңіл бөліңіздер. Ауыл шаруашылығы төмендеп кетті қазір. Техника жоқ. Көп жастар кетіп қалды. У нас сразу все претензии ставят. Вот, а почему, говорит, вот военный городок, они воду бесперебойно получают? Потому что у них 100% зарплата идет в государство. У них отдельная, да? Да, отдельно у них отдельно. Вот, естественно, у них вот таких затрат нет. Вот, надо, я считаю, что надо вопрос поднять именно на законодательном уровне, чтобы или субсидировать, или как-то, может, обратно вернуть государство. На праве хозведения вот это убрать и сделать казенным, чтобы с бюджета хотя бы деньги могли выделять. Во всех регионах возникает очень много вопросов именно касаемо работы местных исполнительных органов, да, то есть вот то, что вы говорите, вода, дороги, то, что школа, проблемы школы, это же можно решить здесь. Я думаю, что акимат тут должен будет встретиться с каждым и решить побыстрее вопросы, тем более лето в любом случае в нашем Казахстане короткое, скоро начнется зима. Мы поэтому и выезжаем в регионы, выезжаем вот в такие поселки, чтобы не на бумаге, а реально посмотреть ситуацию.